Мәселен, ет өнімдері Ақмола облысынан, картоп Павлодар қаласынан, көкөністер мен жеміс-жидектер Сарыағаштан, және бал Шығыс Қазақстаннан әкелініп отыр. Бұл азық-түліктер, сүтті өнімдер қай жерден келді? Қай аймақтан келдік? Көкшетаудан келдік, Краснояр ауылынан. Мынау міне натуральный құрттар, прямо сүттен жасалған. Мына жерде міне қолдан істеген бабушкалардың қызылырымшығы бар, домашний жұмыртқа бар. Мне мынау шыжықтар, әлгі өзіміз істейтін шыжықтар, домашний, қараңыздар. Мынау сиырдың етінен жасалған, төс етінен жасалған. Шыжықты жасау өзі бір күннің ішінде бір 10-15 батон жасалады. Балық Қорғалжыннан келіп жатыр, иә. Сол жердің балықтары болады. Ерметаудан келеді, сол әр жердің балықтары ғой. Сазан, карась, карп. Шортан жоқ, шортан болады, бірақ жоқ, судак, көксерке. Пока жоқ олар, бүгін келіп жатқан осылар. Тауарлардың құны нарықтағы бағадан 15-20 пайызға арзан. Өйткені кәсіпкерлер өнімдерін тұтынушыларға тікелей делдалсы сатады. Атап айтқанда қиярдың бір келісі 450 теңге, қызанақ 500 теңге, ірімшіктің кез келген түрі 2000 теңге, балық 800 теңге болса, сиыр етін 2300 теңгеге алуға мүмкіндік бар. Ауыл шаруашылығынан өзіміздің мал ғой, қолдан сойылған. Иә, айтпесе, перекупщиктардан алса ондай баға болмайды ғой. Специально жаялар осындай. Не, қараңыз, мен осындай шыжық бар, таза еттен жасалған. Жалпы бағасы қалай екен? Бағалары жақсы, қолжетімді. Не алып жатсыз? Помидор алып жатырмын, огурцы алдым, болгарский алдым. Піскен бе екен? Піскен, ну, анық көрініп тұр ғой, піскен. Қалай байқауға болады? Оның піскендігі мына жерден былай бұрасаңыз өзі иіс шығады. Иіс шығады. Иіс шығады. Иіс шығады. Біріншіден отандық тауарға жағдай жасау, өндірушіден сөреге дейін делдалсыз жеткізіп, мынау қала халықтарына, тұрғындарына осы арзан бағадан, қолжетімді бағадан жаңағы азық-түліктерді жеткізу. Мұнда 30 шақты кәсіп иесі саудасын жүргізіп жатыр. Жергілікті әкімдік оларға арнайы орындар бөліп, істі ілгерілетуге барынша қолдау жасамақ. Жәрмеңке әдеттегідей демалыс күндері таңғы 10:00-ден кешкі 19:00-ге дейін жұмыс істейді. Ұйымдастырушылар шара жыл соңына дейін жалғасады дейді.